Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамедов Аманқарағай ауылында өрттен жапа шеккен тұрғындармен кездесті. Ол жергілікті жұртқа қазір атқарылып жатқан жұмыстар, көрсетілетін көмектер туралы мәлімет берді. Алдымен аймақ басшысы Аманқарағай ауылында табиғи апаттың салдарынан баспанасыз қалған отбасыларға арналып салынып жатқан үйлер жайында ақпарат берді. На сегодняшний день продолжается работа по определению нанесенного ущерба. Баршаңызға белгілі, баспанасынан айырылған тұрғындар үшін 91 үй салу туралы шешім қабылданды. Қазір құрылыс монтаждау жұмыстарымен 13 мердігерлік ұйым айналысып жатыр. Құрылысқа 12 гектар жер учаскесі бөлінген. Су, газ, электр энергиясы тартылып, кіреберіс жолдар салынады. Жаңа үйлер азаматтардың меншік құқығына берілетін болады. Құрылыс жұмыстары өзімнің жеке бақылауымен, сондай-ақ техникалық және авторлық қадағалаумен жүзеге асырылады. Сондай-ақ үй жануарларында шығыны өтелетін болады. Ол үшін Әулекөл ауданының әкімдігіне жүгіну қажет. Сол арқылы жергілікті бюджеттен және бірыңғай қайырымдылық кезет қоғамдық қорынан қаражат бөлінбек. Кроме гражданского населения, также пострадало несколько субъектов. 14 кәсіпкерлік нысанда зардап шекті, келтірілген залалды өтеу бағытында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Шығын сомасы анықталғаннан кейін және кәсіпкердің растау құжаттары болған жағдайда ғана өтемақы берілетінін ескертемін. Мұның сыртында аймақ басшысы қайырымдылық кезет бірыңғай қоғамдық қоры қаражатынан зардап шеккен барлық отбасыға 1 миллион теңгеден төлеу туралы шешім қабылданғанын айтты. Құжаттары толық көлемде ұсынылған алғашқы 24 адам аталмыш сома аударылатын карт шоттарға ие болып үлгерген. Айдын Шайкенов, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.